Тамыздың 18-і Алматыда волейболдан ерлер командалар арасында Азия Кубогы бастау алады. Былтыр құрлықтық сайыста 10-шы орынды елеген Қазақстан құрамасы әлемдік лигаға өте алмаған. Биылғы мақсат жақсы өнер көрсетіп, қалайда сол биікті бағындыру. Қазақстан құрамасы Жапония, Корея, Индия волейболшыларымен А тобында өнер көрсетеді. Азия Кубогы үшін өтетін ойындарды Қазспорт телеарнасынан тікелей эфирде көре аласыздар.